Армысыздар ардақты ағайын, эфирде Асар қайрымдылық жобасы. Біз хабарымыздың өткен көрсетілімінде айтқанымыздай, бүгін Ақмола облысында жұмыс істейтін қайрымдылық қорларының жұмысы мен олардың жасап жатқан жобалары жайлы әңгімелейтін боламыз. Өкінішке орай тағдырдың жазуымен көшеде қалып, ішер тамақ пен киер киімге мұқтаж жандардың қарасы күн санап артып келеді. Дәл осындай тауқыметті тартатындардың қатарында қолында құндақтағы баласы бар жас аналар да жиі кездеседі. Ана үйі қоғамдық қоры барар жері басар тауы қалмай қиналған осындай аналар үшін ойластырылған орын. Аталған орталық Көкшетау қаласындағы Тәшенов көшесінде орналасқан. Айналасын үнемі тыныштық жайлап тұратын, еңселі кең үйде қазір 10-нан аса ана тұрып жатыр. Айта кетейік, осыдан 4 жыл бұрын ана үйі Қазақстандағы ең үздік әлеуметтік жоба аталған болатын. Асар қайырымдылық жобасы да ана үйінде тұрып жатқан жандарға қол үшін созуды жөн көрді. Түсірілім тобының аналармен кездесуі қалай өткендігін алдағы бейнематериалдан біле аласыздар. Облыстағы аналар кеңесінің демеушілігі мен Асар қайырымдылық қоры арқылы бүгін жас аналарға көктемгі сырт киімдер тарту етілді. Жас аналар жағы да тосын сыйлыққа қуанышты екендіктерін жасырып қала алмады. Біздің өтінішімізге қарай сырт киімдерді киіп көруден де бас тартпады. Жас аналардың сәбилері үшінде тарту таралғы жасалды. Яғни, бұған қарап, Асар қайырымдылық жобасының қоғамдағы орнының қаншалықты маңызды екендігін салмақтай беруге болатын шығар. Әр ананың өзіндік тағдыр жолы бар. Бұл ретте әрине, ол қазір аса маңызды емес. Ең бастысы, олар қиналған сәтте өздерінің жалғыз емес екендігін сезінген. Соның нәтижесінде тауы шағылып, өмірден түңілген сәттері болса да, баласын жетімдер үйіне тастамай, қиындыққа қарсы тұра білген. Әрине, бұл орайда олар үшін арнайы ашылған ана үйі жобасының жөні бөлек. Бұл жобаның мақсаты кейбір аналар неліктен өзінің балаларынан бас тартатындығын анықтау. Сол әйелдерге көмектесу және баланың жетімдер үйіне түсуіне жол бермеу. Ана үйі Қазақстан бойынша барлық перзентханалармен байланысты. Егер босанған әйел сәбейінен бас тартқалы жатса, онда жобаның үйлестірушісі жас ананы асығыс шешім қабылдамай, арнайы орталыққа уақытша баласымен бірге тұруға көндіреді. Бұнда әйелдерге моральдық және қаржылай көмек көрсетіледі. Барлық керек жарағымен қамтамасыз етеді. Оған тамақтану, киім, сәбиге қажет дүниенің барлығы да беріледі. Сонымен қатар, 1,5 жасқа дейін медициналық көмек көрсетіледі. Әрине, осының барлығы да тегін. Меня зовут Катя, мне 22 года. Вот я совсем недавно в этом доме мама. У меня сын, зовут Тимирлан. Ему еще нет месяца. Маленький совсем. Ну, тут вот получается как. Менің атым Катерина, жасым 22-де. Ана үйіне келгенімізге аз ғана уақыт болдым. Сәбиімнің есімі Тимирлан. Ол әлі бір айға да толған жоқ. Әр адамның өмір жолы әртүрлі қалыптасады. Біреулер бұл жерге отбасындағы келіспеушіліктің салдарынан түссе, енді біреулерге ажырасу себеп болады. Ана үйінде осындай қиын жағдайға тап болған жандар үшін көмек көрсетіледі. Қазір біз мұнда 11 ана тұрып жатырмыз. Барлығымызда татуымыз, үлкен бір отбасы сияқтымыз. Тамақ дайындаймыз, кезектесіп балаларға қараймыз. Міне, қазір менің қолымда отырған мына бала да осы орталықтағы аналардың бірінің баласы. Нет такого, что там ругались. Ну, хорошо, все так спокойно. Ана мен бала үшін сүйікті баспанаға айналған ана үйі ешкімді де алаламайды. Өмір өткелінде өзін қолдайтын адам табалмаған тұста, жас ананың иығынан демеп, алдағы күнге деген сенімін арттыруда да бұл орын көмекке мұқтаж аналардың барлығына да орта. Бүгінде Қазақстанның ірі қалаларында 26 ана үйі жұмыс істейді екен.
Ана үйе қоғамдық қоры екі бағыт бойынша қызмет етеді. Мәселен, аталмыш қоғамдық қорда бала асыра балуға қолдау көрсету орталығы да қарастырылған. Жас аналар дағдарыстық орталығы жүкті болған кезде немесе босанғаннан кейін баратын жері болмаған уақытта жас аналардың паналайтын мекені. Облыстық іскер әйелдер кеңесінің мүшелері де бүгін дәл осы түрлі тағдыр тоғысқан мекенге өз тараптарынан көмек көрсету үшін арнайы келген. Может быть, наверное, сегодня можно назвать, наверное, что у нас уже шесть, наверное, в дом мамы, потому что мы уже несколько лет с ними общаемся, у нас уже девочки знают. Вы, наверное, уже обратили внимание, да, что мы уже приходим, они нас все знают. Вот на данный момент, вот у нас, сколько знаем, вот одна девочка у нас есть вот здесь глухонемая. Біз ана үйіне тұрақты түрде еліп тұрамыз. Сондықтан да мұндағы аналар да бізді жақсы таныды. Мақсатымыз жас аналар үшін және олардың сәбилері үшін қандай көмек қажеттігін анықтап, қолдан келгенше көмек көрсету. Бүгінде мұнда бір жас ананың есту мүмкіндігі шектеулі екендігі анықталды. Зона арнайы медициналық тексерістен өткізу үшін ауруханаға да апардық. Бірақ өкінішке орай дәрігерлердің айтуларынша, оның есту қабілетін қалыпқа келтіру мүмкін емес. Өйткені бұл туа бітті ақау екен. Бірақ қазір біз қол қусырып қарап отырмай, оның ескі құжаттарын бәрін тексеріп жатырмыз. Ақхалаттылардың сөзіне қарағанда, ол есту аппарат арқылы естіп кетуі де мүмкін. Бірақ бұл әлі нақты емес. Алайда қажетті көмек көрсететін боламыз. Ана үйінде болған азғаны уақыттың аралығында біз нағыз қолдау мен қамқорлықтың үлгісіне куә болдық. Бұл жерде жасандылық пен жалған мақтанға жол жоқ. Облыстық іскер әйелдер кеңесінің мүшелері телефон арқылы жасананы жұмысқа орналастыру ісімен айналысуда. Аспаздық өнердің қырсырына қанық жасаны алдағы уақытта қаладағы кондитерлік цехтардың біріне жұмысқа орналасуы мүмкін. Ал тағы бір ананың визажист болуға икемі жоғары. Бизнес ханымдар бұл аналарға да қолдан келген көмекті көрсетіп, оларды мазалаған сұрақтарды шешуге дайын. Чуть-чуть не так, как ко всем. И это твоя будет как, вот, как социальная помощь, понимаешь, людям. Твоя ответственность как предпринимателя. Өмірдің өзіндік қиыншылықтарын өткерген аналар ендігі жерде жаңа өмір бастауға анталы. Бұл жерде олар үй шаруасын жүргізуге машықтанады. Сонымен қатар, аналардың құжаттарды, жәрдемақыларды рәсімдеуіне де жағдай жасалуда. При очередном посещении дома мамочки многие девушки изъявили желание, чтобы найти нерадивых папаш. Ана үйіндегі бүгінгі кездесуде жас аналардың көпшілігі балаларын тастап кеткен әкелерді тауып, оларды алимент төлеуге, міндеттеуге өтініш білдіріп отыр. Қазір біз осы мәселелерді шешуге күш салып отырмыз. Папаш и взыскать с них алименты, установить отцовство. Пока такая работа ведется. А вот сейчас вы знаете, до этого вот Клара Нагумана, сейчас мы вот на 8 марта, когда мы делали праздник, с девочками побеседовали, и в процессе узнали, что все девочки знают своих отцов детей. И Клара Нагумана, вот тоже наш член Совета деловых женщин, предложила, что она может заняться и как бы... Жас аналардың көпшілігі бұл іске әлі аса дайын емес, бірақ дегенмен баласынан безген әкелерді табу ісіне бес ана келісімін беріп үлгерді. Алдағы уақытта заң негізінде бәрі анықталып, олар алимент төлеуге міндеттелетін болса, бұл қолында сәбиімен қалған аналар үшін мысқалдай болсын көмек болады деп ойлаймыз. Сонымен қатар жақында белгілі болғандай, бұл жерде балалар ойнаған кезде төсенетін кілем төсеніш жоқ екен. Біздің кеңестің бір мүшесі жақында кілем әкеліп берді. Мұның барлығы да аналардың қоғамда жалғыз емес екендігін сезінулері. Да, вот. Теперь мы сейчас смотрим, кажется, надо еще один ковер, им не хватает, чтобы потеплее было. Но сейчас решим этот вопрос, да. Вот. И поэтому как-то мы, получается, мы вот и по работе хотим помочь им устроиться, какие-то праздники, ну, чтобы дети чувствовали, что они как бы не одни. Бұл күн шынымен де ана үйі үшін тосын сыйға толы болды. Дәлірек айтсақ, тағы бір жас ана перзентханадан шыға салысымен егіз баласын қолға алып тура осы ана үйіне тартқан. Бізде дүниеге енді ғана келген ұл мен қыздың несібесі мол, ал жас ананың тезірек аяқтан тұрып кетуін тіледік. Міне, көріп тұрғандарыңыздай, өмірде қанша қиналсаң да түңілуге болмайды. Бұл күндерде түндігін түрер, ауыртпалық та артта қалар. Соған сену керек. Келер күнге үмітпен қараған жандар үшін ана үйі жобасы да ерекше күш береді. Қадірменді көрермен қауым, сіздерде қайырымдылық жасаудан
қалыс қалмаңыздар. Асар жасауға ат салысыңыздар. Көмекке мұқтаж жандарға бірігіп қол ұшын берейік. Хабарласыңыздар, әлеуметтік телевизиялық жоба Асар жақсылыққа жаны құмар жандардың үлгілі істерін көрсетуге қашанда дайын.